Кейбір депутаттар өздерінің құқықтарын білмейді. Бізге ішкі істер министрі бір рет шығып, неге айтпасқа? Бізде мына жоғары жақтан нұсқау бермегенше үндемей отырады көбісі. Мен саған айтайын, қазір көбісі мені шақырмайды, мені сөйлеспейді. Бүгін Азат алаңда белгілі қоғам қайраткері, экс-депутат Ирак Елекеев. Ассалаумағалейкум. Уалейкум сәлем. Сіздің Владислав Косырев деген әріптесіңіз бар. Жақында сол кісінің мәжіліс төрінде ұйықтап, әлде қалғып отырған видеосын жұрт қатты сынға алды. Айтыңызшы, жалғыз Косырев қана емес, қазір күллі парламент ұйқылы-ояу қалғып мүлгіп жүрген жоқ па? Айту орынды деп ойлаймын, оған не бір айтатын менің. Ешқандай нем жоқ, сөзім жоқ. Шында да соңғы кезде журналистердің өзі маған айтады. Қазір біз баруға ешқандай ниетіміз жоқ дейді. Парламентке, соның ішінде мәжіліске. Себебі ол жерде қоғамда болып жатқан мәселемен қарап жатқан мәселелер қайшы бір-біріне. Мен келісемін, сөз жоқ ол жағынан. Заңдарды қарау міндет парламенттің. Бірақ мәжілістің төрағасы Зайролла Нығматуллин мырза, ол өзімше, менің өзім пікірімше, қоғамдағы болған мәселелерді талқылау керек. Соның ішінде ең бірінші біз айтамыз депутаттық сауал. Оны мәжілістің ең отырыстың басында бастау керек еді оны. Біздің кезіміз солай болды. Соны бұлар өзгертті соңына. Журналистер соған байланысты қызығушылық білдірмейді. Кейбір депутаттар өздерінің мүдделерін білмейді, құқықтарын білмейді. Сонда қалың ұйқыда деп айтуға бола ма? Болады оны. Неге болмайды? 2011 жылы сіз сол кезде мәжілістің депутаты ретінде төменгі палата таратылсын деп қатқыл мәлімдеме жасадыңыз. Иә. Сіздің мәлімдемеңізден кейін 2 айдан соң, қателеспесем, төменгі палата таратылды. Содан кейін сіз сайлау болған кезде мәжіліске енбей қалдыңыз. Сол кезде ел арасында Ақорда Елекеев арқылы парламентті таратайық деп Елекеевтің аузымен айтқызып, соңында Ирак Қасымұлының өзін далада қалдырды дейді. Деген әңгіме бар. Сол рас па? Жоқ, ол рас өтірік оның барлығы. Оған себеп болған біріншіде жаңа көрсеттіңдер ғой өздеріңіз. Түрткі болған мына сыбайлас жемқорлық. Ең бірінші. Біздің мемлекетімізді құртатын осы сыбайлас жемқорлық. Біз соған мән бермейміз. Осы күнге дейін біз мән беріп жатқан жоқпыз осы мәселеге. Міне талай премьер-министрлер отырды, талай министрлер отырды. Біз соларды бір рет есебін тыңдадық па? Тыңдаған жоқпыз олардың. Мына кейбір депутаттар маған айтады, біз әрбір дүйсенбі күні министрлерді тыңдаймыз ғой дейді. Ол есеп беру емес. Ол информация, анықтама береді. Өзі істеп жатқан жұмысына байланысты. Жаңағы мен айтқан заңда көрсетілген. Оны министр болсын, үкіметтің басшысы болсын, шақыртып парламентке тыңдап есебін, одан кейін оған жарты ай мерзім береді. Жарты ай мерзім бергеннен кейін барып президенттің алдына шыға алады. Ол үшін бізде ең бірінші, егерде сол кезде осындай мәселелерге нақты есептерін тыңдайтын болса, бүгінде мұндай жағдай болмас еді деп мен ойлаймын. Сол себептен мені ешкім пайдаланған жоқ. Мен өзім ниетімді айттым, білдірдім мен соны. Мінберге шығып, соны бәрін айттым. Бірақ 2 айдан кейін мен қарап отырсам, 78 бекен, 79 бекен депутат қол қойып, маған біреу де келген жоқ. Маған қол қойыңызшы деп біреу де айтқан жоқ маған. Таратып жіберді. Таратқаннан кейін ойлаған мен, маған бір ұсыныс болатын шығар деп. Бірақ ешқандай маған ұсыныс болған жоқ. Сіз Ақорданың тапсырысын орындаған жоқ? Жоқ, мен ондай. Мен мінезім мұндай азамат емеспін, біреудің тапсырмасын орындайтын. Мен жеке өзімнің Нұр Отан партиясы мүшесі болды мен. Бірақ та мен сонда да халықтың мұңын өзімше қолымнан келгенше айтып жүрген сияқтымын. Ал тапсырыспен бір депутаттық сауал жолдап, олигархтардың сойылын соғу деген сізде болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Мен де оны көрген шығарсыз, талай сөйлегенімізді өзіңіз көріп жүрдіңізген шығар деп ойлаймын. Үстіспен шыққандар болды ма? Жоқ, ондай маған ешкім шыққандар жоқ. Мен білет олар барлығы, менің ондайға бармайтынымды да білет барлығы. Қазір Есілдің сол жағалауында алдағы сайлаудың елесі кезіп жүр.
Конституция бойынша ол 2021 жылы өтуі тиіс. Осы жылы сайлау өте қалса, парламент зейнеткерлерден, зейнет жасындағы депутаттардан толық тазаратын шығар? Мен айта алмаймын толық тазарады деп. Себебі кейбір азаматтар, бүгінгі қазіргі депутаттар қолдарына келгенше әлі де депутат болғысы келетін түрі бар. Мен олардың өздерінде айттым, шын айтайын, сендер неге қазір үндемей отырсыздар? Қазір белсенділік көрсетіңдерші, келесі жыл сайлау ғой десем үндемейді біреуі де. Соған қарағанда қазір үндемей, сол болашақ Нұр Отан партиясын, басқа партияның мүшелеріне кіру үміттері бар. Менің өзім ойым, пікірім сондай. Ал халық дауыс бере ме? Мен жақындарда бір үлкен теледебат болды. Соның ішінде жаңағы Ақжол партиясының басшысы мен Коммунистер партиясының басшысы болды. Мен оларға айттым, сендердің болашақтарыңыз жоқ. Сендер оппозиция ретінде, Тоқаев мырза айтты ғой, парламентте оппозиция болу керек. Айтыңдар шеш, мәселелер көтеріңдер шеш деп тапсырма берді ғой. Осы қадим көтеріп жатқан біреуін естіген жоқ мен, шын айтайын. Мен сол себептен бұлардың болашағы жоқ сияқты деп мен ойлаймын. Ақорда зейнет жасындағы кейбір елші, министрлерді зейнет жасына жеткен күні зейнеткерлікке шығарып жібереді, ал кейбіреулеріне көрседе көрмегендей кейіп танытады. Мен қалай енді Ақордаға мен кінә таққым келмейді. Әртүрлі адам болғаннан кейін әртүрлі бір неде табатын шығар жолдарын. Мен депутат болайын, қалай қарайсыздар, қолыма келгенше жұмыс жасаймын деп. Кейбіреулер өздері сұранып баратындар бар. Оны өздерінде жақсы білесіңдер. Қуаныш Сұлтановты білесіңдер ғой, жақсы білесіңдер ғой. Кезінде сенатта кеткенде жап шыққанын көрдіңдер. Енді қайтадан мәжіліске барды. Ертең тағы да сөйтіп біреу барады, сөйтіп сол сияқты. Жастардың ештемесі жоқ. Менің еңбегім бар ғой. Неге мен болмаспын деген әңгімелер айтылады. Тамыр таныстар бар. Бұрын комсомолда бірге жұмыс жасап едік қой деп. Несі бар оны? Жастардың ештемесі жоқ, ол рас. Ал сол депутаттық мандатты алып алғаннан кейін үні шықпайтын кейбір халық қалаулылары бар. Сол себептен бізде болашақта, мен айтайын, мен өзім пікірімді айтайын. Мына көршілес ел Ресей мемлекеті 450 депутаттың жартысын бір мандатты округтан жіберді. Бізде де солай істеу керек шығар деп мен ойлаймын. Ол үшін, конечно, заңға өзгерістер енгізу керек, ол енді болашаққа байланысты. Егер де сол азаматтар өздері жеке ауылдан шығып сайланып келсе, олар халықтың үнін сөйлейтін еді. Әңгіме сонда жатыр. Сізді осы елдің тұрғыны ретінде, бұрынғы депутат ретінде қандай мәселелер мазалайды? Мәселелер өте көп. Мінекей Қазақстан бүгінгі жастарда суицид көп. Екі қабатты балдарды әйелдер босанып мусорный ящикке тастап кетіп жатыр. Бұл өте ойландыратын нәрсе. Қазақтың санын көбейту керек. Қазір Қытайдағы қазақтардың жағдайын неге айтпасқа, оның барлығын кеше Помпео келіп айтып жатыр, кездесіп жатыр. Біздікі біреу үндемейді. Одан біз Қытай мемлекетімен жаманат болмаймыз ғой. Сол қазақтар бізге жіберіңізші, 1 миллион ба, 2 миллион ба, 3 миллион ба. Сіздерше ол не тұрады? Біз жоқ, ол қазақтар ол Қытай мемлекетінің азаматы ғой деп отырмыз үндемей. Жол апаты күнде күнге көбейіп жатыр. Неге осы мәселеге мән бермеске? Бізге ішкі істер министрі бір рет шығып, аптасына бір рет шығып, мына жолға шығып барасыздар, абайлап жүріңіз деп неге айтпасқа? Айтып жатқан естіп ме? Біреу айтпайды. Жылына өтірік айтпайсыз, саған 4-3 мың адам өліп жатыр. Бір ауыл жылына өліп жатыр. Осы мәселесін не көтермеске? Кеше ғана осы мен тағы да айта кетейін. Міне Қарағанды облысында әлгі жол қызметкерлер, полиция қызметкерлері арыз жазды ішкі істер министрлігіне. Айналайын, бізден болса мына талап етеді ақша. Күнде осы ақша талап етеді. Осыны қойғызыңыздар десе, олардың өздерін кінәлап шығады. Ал осы мәселелерді мен ана жол айттым, депутаттар неге көтермейсіздер осыны? Неге тексермейсіздер осы мәселені? Үндемейді біреуде. Қорқа ма? Қорқады. Неден? Себебі олар көбісі өздерінің құқықтарын білмейді деп отырмын ғой мінекей. Заңды білмейді олар өздері. Әңгіме сонда болып отырмын барлығы. Мен осыны Қоңыров мырзаға айтқанмын. Ойбай Ираға, ол қиын ғой. Олардың өзін кінәлап шықты, ертең біздің өзімізге тиісуі мүмкін деп талып мінекей. Өзінің сөзі айтып берейін саған. Осы мәселелерді көтеру керек.
Кеше ғана үкіметтің отырысы болды, мен сіздерге айтайын. Кеше ғана мен арнайы 2 сағаттай ерінбей тыңдадым. Бағаны тоқтату керек. Қай елде, дамыған елде осы мәселені көтеріп жатыр? Біреу көтеріп жатқан жоқ. Бағаны тоқтату. Егер бір нарық жолымен жүретін болсақ, біз ондай заңдарды, ондай үкіметтің қаулысын қабылдамамыз керек. Біз ашық жағдай жасауымыз керек. Етке дейін біз әкесі неден алып келеді екенбіз, шетелден алып келеді екенбіз. Етке дейін. Картопты осыларды неге өсіруге болмай, бұл біздің Қазақстанда шығатын нәрсе ғой барлығы. Міне әңгіме суда. Сондықтан мынау бизнеске жол ашу керек. Мына Қытай мемлекетінде 5 жылға дейін ешқандай тексеру де жоқ, салық та төлемейді. Міне осындай заңдарды қабылдауымыз керек. Сонда біз дамимыз ары қарай. Қазір біздің елімізде мына Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен әкелінген көлікке қатысты дау болып жатыр, жүргізушілер өздерінің наразылықтарын білдіріп жатыр. Бірақ сол жерге не бір ішкі істер министрі, не бір облыс әкімінің барып мән жайды адамдарға мен түсіндірген көрген жоқпын. Сонда бізде осындай түсінбеушіліктерді шешетін мемлекеттік қызметкерлердің, министр әкімдердің жоқтығын білдіре ме? Яғни өз халқымен келіссөз жүргізе алмайды деп айтуға бола ма? Болады, толықтай мен оған келісем. Бізде бір кемшілік бар. Бізде мына жоғары жақтан нұсқау бермегенше үндемей отырады көбісі. Вот әңгіменің бәрі суда. Бізде елбасы айтып жатады, бүгінгі күнде қазір Тоқаев мырза айтып жатады, қалған айтқаннан кейін барып, әлгі слышащий государство деді ғой, жақын арада айтты ғой бірісі. Оны қазақша қалай? Еститін мемлекет. Міне содан кейін барып қазір кішкене бір қозғалыс жүріп жатқан сияқты. Мен Атырау облысында жақын арада барып келдім мен. Жаңағы армиядан келген машиналарды мен сұрадым. Сендер айтып беріңдерші, осы қандай сендерде бір кемшілік болып жатыр осыған. Сол кездерде Атырау облысы арқылы кіріпті 150 мыңдай көлік кіріпті. 150 мыңдай көлік кіріпті. Сол сұраймын ғой, қалай алдыңдар сендер осы машинаны? Барып сатып алды дейді. Ешқандай жаңағы әлгі пропискаға тұрған біреулер жоқ ондай. Ұйымдастырушылардың арасында бар, ондай бар. Ал қарапайым халық өзінің ақшасына барып 2 миллионға ма, 3 миллион теңгеге барып сатып алды. Қазіргі біздің Ресейдің машинесін 10 есе жақсы, Ербол. Тыңдап отырсың ғой мені? 10 есе жақсы. Ал егер қол жетімді болса оларға неге ұқсат еткісі бізге? Бүгінгі күндегі Тоқаев мырзаның шешімі жартылай шешім деп ойлаймын. 1 жылға дейін мерзім берді. Одан кейін барып ертең тіркелмесең, онда сенің машинаңды қайтарамыз дейді. Ол сенбейтін нәрсе. Оны осы қырғыздың машиналары туралы осы 5-6 жыл болған әңгіме. Есіңде бар шығар, Ал Ресейдің машинасы туралы қазір сөз жоқ. Неге олай? Міне халық осыны қазір жазып жатыр. Неге? Алауыздық білдіреді. Алпауыт елге үндемейміз. Ресей болсын, Қытай болсын. Жаңадай кішкентай мемлекеттерге біз өзіміздің басымды көрсетеміз. Бәрі тең болу керек. Егер де осы бүгінгі күнде осы мәселе шешілмесе, бүгінгі күнде 200 мыңдай машина кірді дейді ғой, ол біз олардың барлығын өздерімізге жау қыламыз. Ондайға бармау керек. Ұлсат ету керек. Неге осыған біз бармай отырмыз? Ертең былтыр келесі жыл сайлау бола қалса бір ғой, осы бәрі бізге, өзімізге қайшылық білдіреді. Сіз әділет пен сот салаларында біраз лауазымды қызметтер атқардыңыз, қарапайым жұмысшыдан бастап әділет вице-министрі деңгейіне көтерілдіңіз. 2 шақырылымның депутаты болдыңыз. Пікіріңізді ашық айтасыз. Осы ашық айтам деп таяқ жеген кездеріңіз болды ма? Жоқ, мен бір пікіріңізді айтып қалып, кейін қайта ойланып, ертең менің балама, немереме зиян тиетін болды ғой деп бір ойланған сәттеріңіз болатын шығар? Мен өз-өзіме ант берген адамның біреуіммен. Мен сондықтан қорықпаймын, еш нәрседен қорқам. Ол сөзімді алып, балдарыма мен айттым, өз күндеріңді өздерің көріңдер. Мен сендерге үйтіңдер, бүйтіңдер деп мен айтпаймын сендерге. Сендерге менің зиян тиіп жатса, оны да өздерің біліңдер деп мен айттым балдарыма, ашық айттым балдарыма. Сондықтан олар маған ренжімейді. Олар айтады, әкемізге өзім әйелімде сондай. Ойбай, Ирақ қойшыш деп айтады. Жоғары соттың судьясы болды. Кеше ғана зейнеткерге шықты. Соған қарамастан мен өз пікірімді айтып жүрдім.
мен одан қорықпаймын. Сіздің ұлыңыз 33 жастағы Ержан Елекеев президенттің жас кадрлар резервіне ілікті. Сіздің қатысыңыз болды ма? Жоқ, қылымен қатысым болды оған мен. Мен ешқандай оған қатысым жоқ. О бала, мен саған айтайын, мынау Қазмұнайгаз саласында жұмыс жасады, одан кейін Самұрық қазына қорында жұмыс жасады, одан кейін оның өзін Бостон Консалтинг Групп деген үлкен бір американский компания бар, атақты дүние жүзінде, өздері шақырды. Сонда жұмыс жасап жатыр. Сіз телефонды алып қолыңызға. Менің телефонды қазір кім тыңдайды? Кім тыңдайды менің телефон? Мен саған айтайын, Ербол. Қазір баяғы мен жолдастарым осы ашық айтамын деп жүріп, қазір көбісі мені шақырмайды да, менімен сөйлеспейді. Жасырмайды оны. Бұл сатқындық па? Ол енді өздері білер оны. Мен сатқын деп айта алмаймын енді. Қалай деп айтамын мен сатқын деп? Қазір олар біреумен сөйлеспейді. Жалпы сіздің бизнесіңіз бар ма? Жоқ, ешқандай бизнес жоқ. Неңіз бар? Не бар менде? Үй бар, 4 пәтерлі үйім бар, комнатам 4, басқа ештеңе жоқ, мен онда бизнес жоқ. Қазір депутаттардың, министрлердің, мемлекеттік қызметкерлердің жалпы біреудің артына жазылған бизнесі бар ғой. Бизнеспен айналысу ойыңызда болған жоқ па? Ондай ой менде кезінде, мен айтайын, мен осы әділет басқармасында бастық болып жүрген кезде, орынбасар болып жүрген кезде бизнеспен шұғылдануға менде мүмкіншілік болды. Сол кезде жекешелендіру басталды. Бізді қазақта бір жақсы сөз бар ғой, судың да сұрауы болады деген. Ертең анау бір балабақшадан бір жағын алып жатсам, ертең ол сөзге келіп жатпайын ба деген ой болды. Шында солай болып шықты. Біреулер алғандар, ертең олар қылмысқа тартылды, үйлерін босатты. Мен алған жоқпын ештеме. Бір маған кейбіреулер күледі ғой, бір ларионың жоқ па деп. Жоқ, менде ештеме жоқ ондай. Діни көзқарасыңыз қандай? Құдайдан қорқамын. Басқа ешкімден қорықпаймын. Саяси қайраткер ретіндегі идеалыңыз кім өмірдегі? Петр Первый деп.